дұғаларыңызды Аллах Тағала қабыл етті. Қалайсың? Я үстіңде жоқ. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Мүмкін ма кіре берейік пе? Не, Аллаға шүкір, қызымның операциясы, бірінші операциясы сәтті өтті. Қазір балдақпен жүріп жатыр. Өзімде міне шүкір жақсымын. Менде грижа 12 мм. Бел омыртқам сынып кеткен еді ғой. Жүре алмай қалған ем, шүкірмін қазір. Корсетпен, бірақ 6 айға дейін жүресетті. Енді уақыт керек. Сонда да Алладан үмітімді үзбей, міне намазымда отырып оқып отырмын. Шүкір Аллаға, осы күніме мың да бір шүкір деймін. Үйім қайтыс болып кеткен ғой. Төртеу. Үш қыз бір ұл. Бір қызым тұрмыста. Құмыраға баруыңыз нәсіп етсін, Құдай қаласа. Арман ба сізге? Арман. Аллах мені қолдан етіп шақырыш деп, әр намазымды Аллаға сұрайын. Тәлбиені жаттап аламын, оны қыздарыммен қосылып айтып отырамыз. Тәлбиені айтып беріңізші. Ләббәйк Аллаһумма ләббәйк, ләббәйк ла шәрика ләк, ләббәйк ла шәрика ләк. Аллаһтың қонағы болғым келеді. Паспортыңыз бар ма, Сайра? Бар ма? Онда құттықтаймыз. Аллаһтың қонағы боласыз. Сізге умрада хадия еттік иншалла. Ниет хаджу умра компаниясымен бірге иншалла бір жақсы адам сізге умраға путевканы алып үлгермедік. Сертификатын иншааллах осы жылы октябрь айларында умраға барасың деп қаласа, Аллаһтың қонағы боласыз. Дұғаларыңызды Аллаһ Тағала қабыл етті. Көріңіз, жазыласыз да, умраға да барасыз, Құдай қаласа үйлі де боласыз. Әмин. Иншаалла. Енді сол үйлі болу үшін барып Кабаның алдына нені сұрасаңыз Аллаһ Тағала береді. Енді мысалы Аллаһтан жақсы дұға етіп сұрайсыз. Я Рабби, өзіміз баспанамыз болу нәсіп ет, өле-өлгенше көп рет осы жерге келуім нәсіп еттің деп Аллаһтан сұрасаңыз, Аллаһ Тағала иншаалла дұғаларды қабыл етуші зат. Алла үшін жеңіл. Сол үшін Аллаһ бол десе болады. Міне көрдіңіз, дұғаларыңыз қабыл етілді. Сол себептен иншаалла бәрі жақсы болады. Аллаһ береке берсін. Аллам разы болсын, алғысым шексіз. Бәрі Алланың арқасы, сіздер себепкерсіздер. Маған үйде керек емес, тек сол Алланың алдына барсам болды. Қалған бәрі болады жылып. Қуанып жатыр анамның осындай дұғалары қабыл болып жатыр. Айтып сөзі таппай отырмын қазір. Бәрі Аллаһтың қалауымен әлбетте. Ол біздің жүрегімізге салып қойды, біз тек қана себепші. Сол себептен Аллаһтың қонағы боламыз. Бол. Дайындалып өзіңіз, сүрелеріңіз жаттаңыз, Құдай қаласа. Барша-баршаға рахмет, иншалла бұл басы. Бірге бәріміз жұмақтың кілтін алуға тырысайық. Жақсы таңда кездескенше, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.